Сурет салу ойды тынықтырады, ал ойдың тынығы есте сақтау қабілетін жақсартады. Алматы қаласындағы нөмір 187-ші орта мектепте оқытын 120 оқушы бір мезетте сурет салды. Мәдени шара Қазақтың тұңғыш кәсіби суретшісі Әбілхан Қастеевтің 120 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған. Сурет өмірдің өнердегі көрінісі. Әр суреттің сырына үңілсек, көп нәрсе түсінуге болады. Өмірге көзқарас, қоршаған ортамен байланыс, адамгершілік құндылықтар. Мәселен, 7 жасар Хантемір Батырбектің туындысы жасыл жайлауды бейнелейді. Киіз үйде тұратын ата әжесінің тұрмыс тіршілігін айнытпай салған. Мен өзімнің ата мен әжемнің үй жағын салдым. Кейдің ішіне кілген кейдінде, мен бірінші атамен амандасамын. Мен сұран кейін әжемен сәлем десемін. Мен гүлдер жар қылап тұрады. Оқушылардың суреттері ешкімді бейжай қалдырмасы анық. Әр қайсысы өзінше толғайды, өзінше түсінет. Мен есік көлін салдым. Есік көлінде ағаштар, жапырақтар, гүлдер, сулар бар. Тағы да адамдар сүйрінеп жүреді. Мен осы жаққа барған кезінде мамамба гүлдер теріп берді. Біз осы жерде пикник жасадық, жай жүрдік, қыдырдық, серуендедік. Бұл мен досым, бұл мен бұл ағаштар, бұл бұлттар, бұл аспандар, адаммен, ағашпен, аспан. Көрмен, үймен салды, жақсы көрем. Қанша сүретің бар осы уақытта? 15. Бірнеше жылдан бері мектеп оқушылары тұрмыстық қалдықтарды кәдеге жаратып келеді. Олар пластик бөтелкелерден, жарамсыз доңғалақтардан түрлі көлнекілік бұйымдар жасап, қоршаған ортаны қорғау мақсатында ұйымдастырылған көрмелерге қатысып жүр. Бұл идея жалпы көркем еңбек пәні мұғалімдерінің идеясы. Балаларды көркем өнер және сурет салу кружогы бар, үйірмесі бар, соған қатысатын балалар бұл. Осы мен Финляндия мен Эстонияға барып көріп келгенім, шығармашылық топ арқылы балалардың дарынын ашу екен, жобалар арқылы. Біз енді мынаны бірінші рет ұйымдастырып тұрғандықтан, бізде енді күзгі осы пейзажды түсіру мақсатында тағы да үлкен конкурсымыз бар. Оны біз майдың аяғында жариялап, қыркүйек және қазан айларында өткізсек деген ойымыз бар. Ой еркіндігі мен шығармашылық қабілетті шыңдауға бағытталған мұндай шаралардың оқушылар үшін маңызы зор. Мектеп әкімшілігі алдағы уақытта жүйелі түрде өткізуді жоспарлап отыр.